Қанша көбелек бар екен мына жерде? Ұстай алдың ба біреуін? Орында әркім өзінің өмірі үшін. Енді өздеріңіз көріп отырғандай, ерекше бала болып дүниеге келді. Өмірге асыққандығы сонша, 9 ай 9 күнді күтпей, 6,5 айда мен өмір сүргім келеді деп алғаш қадам жасаған. Енді бұйырса сол әкемнің жолын қуып, асып түсіп, үмітін ақтауға тырысам. Әкеге жандарың ашмай ма? Менің 4 балам бар. Иә, екеуі. Иә, Қазақстанда 4 бала болу тұрақты жағдай, сіздерде ше? Бала үшін өмірдегі ең бір қатал адам ол әкесі болып көрінеді. Қатқанысы, қорқпа, қорқпа деймін, артыңа жалқаясың. Молодец. Өзің қалай істеп жүрсің, балашаға сені көреді де соны қайталайды ол. Әке. Ау. Бүгін қандай күн екенін ұмытып кеткен жоқсың ба? Жоқ, ұмытқан жоқпын. Бүгін сол мен қандай күн? Бүгін демалысқа баратын күн сендермен. Дайынсыңдар ма? Иә, біз дайынбыз. Алла қарай. Нұрдәулет біздің тұңғышымыз. Тұңғышымыз деп айтамыз деп өткен жолы әлеуметтік желіде бір сын естіп қалған сәтім болған, себебі атасы мен апасының баласы ғой. Нұрдәулет 2004 жылы 24 мамырда дүниеге келген болатын, қазіріне 18-ге толып отыр. Одан кейінгі перзентіміз Аружан Тастекей. Аружан 2007 жылы дүниеге келді. Нұрдәулет ол кезде 3 жастан асқан кезі болатын. Аружан өзі 2,5-3 жасынан бастап жалпы өнерге, әншілікке қызығушылық танытып, біршама қазір авторлық әндері де бар. Апасының немесе атасының тойы болмаса, басқа тойларда ән айтпай қояды қырсығып. Себебі тойдың әншісі емеспін мен, сахнаның әншісі емеспін мен, өзімнің жан дүнием үшін ән саламын деп қояды. Солай ма қызым? Одан кейінгі перзентіміз міне Нұртас 2013 жылы 03-03-13 деген бір әдемі цифрлары бар күні дүниеге келген болатын. Бұл бала қазір 3-ші сыныпты аяқтады. Халықаралық олимпиадаға қатысып келді ғой Нұртас. Өзімде математикаға бала күнінен қызығушылық танытып жақындау болғанмын. Бірақ енді біз ауылда туып өскеннен кейін біздің халықаралық деңгейдегі олимпиадаға баруға ол кезде мүмкіндіктер болған жоқ. Ол кезде жалпы заман өзі сондай болды. Ал енді қазіргі Нұртаста барлық мүмкіндік бар. Ал енді одан кейінгі дүниеге келген кішкентай Аяжан деген қызымыз бар. Кішкентайларға бірінші кезекте өзіміздің істеген істерімізбен, өзіміздің әрбір қадамымызбен үлгі бола алсақ, біз үшін үлкен мәртебе, біздің өмірдегі жасайтын өмірлік миссияларымыздың бірі деп мен ойлаймын. Нұртас, қанша көбелек бар екен мына жерде? Көп. Ұстай алдың ба біреуін? Көрдің бе, әркім өзінің өмірі үшін жан таласады. Міне, қоңыр көбелекті ұстап көрші. Қоңыр көбелек аңқау болуы мүмкін ақтан қараған кезде. Сен ақырын кел. Ақырын кел де артынан кеп ұстап көр. Қойшық кетті. Артынан қолағаннан ұлын тұтпайда жоқ. Ол қонып отырған кезде артынан келіп ұстау керек. Шыны керек, енді кәсіпкерлікпен айланысатын азаматтардың көпшілігі 24 сағатының басым көпшілігін жұмыста өткізетіндігі өтірік емес.
Енді шынымен де нәтиже болу үшін құрбандықты да талап ететін дүние. Бала шағамен уақыт өткізуге, аптасына белгілі бір уақытты бөлуге тырысамыз. Енді міндетті түрде аптасына бір рет болып тұрады, немесе аптасына екі күн болып тұрады деп өтірік айтпай қояйық. Жалпы өтіріктен аулақ болуға тырысып жүрген адамдармыз ғой. Бала шағамен мейлінше көп уақыт өткізу мақсатында 3 апта бойы біз Америка Құрама Штаттарында болдық. Үлкен ұлымыз бара алған жоқ, себебі тапсыратын емтиханы болды. Бізде кішкентай кезінде былай болатын, енді өзіміз уақыт тапсақ болды. Жүріңдер, мында барамыз, жүріңдер, анда барамыз деп алып кете беретінбіз. Ал қазір енді жастар ұлғайған сайын, бұлардың өздерінің жеке жоспарлары бар. Мен достарыммен бірге мына жерге барғым келеді, мысалы менің мынандай талғамым бар, менің мынандай мейрамханаға барғым келмейді, мынандай тамақ жегім келмейді деген сияқты. Бұлардың да қазіргі уақытта мүддесі мен бұлардың да ойы мен бұлардың да талғамдары мен талаптары мен санасуға тура келеді. Яғни бұның өзі алдын ала жоспарланып жасау керек ивенттер болып тұр ғой. Көзден алыстаған адам көңілден алыстайды. Ол тіпті жаңағы туған әке мен баланың арасында да, шеше мен қыздың арасында болатын нәрсе. Сондықтан енді біз неғұрлым бірге болып, бірге уақыт өткізуге тырысамыз. Әкем негізі мейірімді адам, бізбен әрдайым ойнап, бос уақыты болса, бізбен өткізіп, олармен футбол ойнап, немесе бір жерге шығуға тырысадым. Маған табиғат аясында достармен, отбасымен болған ұнайды. Тауларды көрген жақсы. Денсаулыққа да пайдалы. Әкем мені Маклюс деп атайды. Сосын? Ташок. Мені ма, мені доча дейді, немесе Акош дейді. Әрдайым спортпен айналысып жүріңдер, білімге тартыңдар дейді. Ұлдарға футболмен, бокспен айналысыңдар дейді. Күнде уақыт бос болса, демалыс күндері нұртасыке жүгіріп жүреді, немесе аджимания, турниктерде тартып жүреді. Әкем қатал болатын жерде қатал болады, мейірімділік көрсететін жерде мейірімділік өз орнымен. Еркелік болса еркелетеді, ақылын айтатын болса ақылын айтады. Енді бұйырса сол әкемнің жолын қуып, асып түсіп, үмітін ақтауға тырысам. Қазіргі таңда, мысалы үшін мен әлі күнге дейін күнде кемінде бір сағат, бір жарым сағат уақытымды ағылшын тіліне бөлуге тырысам. Мен әкемнің шешендік сөз өнерімен мақтанамын. Әрдайым бір жерге барғанда әдемі сөздер айтады. Ол адам көңіл күйіне менің ойымша әсер қалдыратын зат. Әкем кішкентай ауылдан шығып, осындай жетістіктерге жеткенін үшін мақтан тұтам. Адамның өзіне баға беруі қиын ғой. Әркім өзінің дұрыс адамын деп ойлайды. Әр қадамды дұрыс жасап жүрген шығармын деп ойлайды. Әрине кінәларымызды жіберіп қойған қателіктерімізді мойындаймыз. Бірақ дегенмен де қай әке, қай шеше, қай атана өзінің баласына дұрыс тәрбие бергісі келмейді. Барлығы мейлінше өзіндегі бар, өзінің жиған даналығын, өзінің өмірде көрген алған тәжірибесін, жіберген қателіктерін ескере отырып, соны мейлінше бала шағасына беруге тырысады деп ойлаймын. Қолымнан келгенше балаларға білім алудың маңызды екенін көрсеткім келеді, себебі біздегі айтылатын мықты мақалдың бірі ол білекті бірді жығат, білімді мыңды жығат дейді. Білімге деген өзімнің жалпы бала күнінен ізденісім молынан болғаннан кейін балаларымда сондай бағытта болса екен, өздерін білім арқылы қоғамда болашақ өмірде мықты қылса екен деп ойлаймын. Енді бізде мысалы үшін білетін IQ деген түсінік бар, иә, intelligence quality, яғни адамның миының жұмыс істеуі, зеректігі, ақылдылығына байланысты IQ-ге қарап көбінесе адамдарға баға береді. Соған ғана бағытталғанбыз IQ-ның балы қанша. Ал енді IQ жоғары адамдардың өзі тек қана біліммен ғана өмірде өзінің орнын табу,
özünün dittegen armandarına jetu mümkün emes. Sebebi IQ'dan bölek EQ degen tüsünük bar. Ol emotsionaldık kasiyettir. Odan kiyin FQ degen bar. Fizikalık misal üçin adamın kabiliyeti, kasiyeti. SQ деген бар, ол soul quality, адамның мына ішкіне рухани жан дүниесінің қаншалықты дамығандығы. Сол сияқты мысалы үшін адамның қасиеттерін көрсететін әр түрлі қазіргі уақытта ғылыммен қабылданған сипаттар бар. Енді Абай атамыздың айтқан ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрегінің өзін біз бала күнде Абай тану сабағын оқыған күннің өзінде де қара сөздерін жаттап өссек те, мына ыстық қайрат деген сөздің қазіргі таңдағы ерік жігер күші, ожетінде сила воли екендігін мен осы түсінгенмен бір-екі жылдың шамасы болды ма болған жоқ па. Ыстық қайрат деген кезде біз оны оқимыз, жаттаймыз, өлеңін жаттаймыз, бірақ оның ерік жігер күші екенін білмейміз. Адамның өзінің бір нәрсені қалауы арқылы мақсаттарына жетуіне ұмтылмайтын болса, онда ыстық қайрат та пайдаланбайды. Яғни адам бірдеңкені қалау керек. Со қалаған затына қол жеткізу үшін көптеген өміріндегі әдеттерін уақыт бөлу техникасын өзгерту керек. Ал ол үшін жаңағы ыстық қайрат керек, ерік жігер күші керек. Адам ыстық қайрат қалыптаспайтын болса, нұрлы ақыл да қалыптаспайды. Әрине, ол адам өзінің ақылы тоғысып, өзі ұғып келіп түсінбесе, сырттан келіп айтқан, мысалы үшін бала шаға өте қиын. Себебі әр адамның даму деңгейінің өзі әртүрлі. Бір адам мысалы үшін оңған ақылдылықты 15 жаста келетін болса, кейбір адам оған 25 жаста, кейбір адамдар өмір бойы келмеуі мүмкін. Сондықтан енді біз ата-ана ретінде балаға өзіміз білген нәрсені айтуға, жеткізуге, түсіндіруге, олардың өмірде қолдануына мейлінше көмек көрсетуге тырысамыз. Бәрі бір жаратқанның қолында. Өмірде қандай азамат болатындығын уақыт көрсетер. Халықаралық маркетинг саласына түсіп келе отырмын. Стамбул қаласына барып оқуды жоспарлап отырмын. Қазір ақырында дайындалып жатырмыз сол. Ата мен апамның ерке баласы болып өскеннен кейін енді кішкене андай біртүрлі сезім болады екен. Мен шынымды айтсам үлгілі оқушы болдым. Тәртіп жағынан тфай-тфай ешқандай ескерту атамдан бай ешқандай сондай келіп көрмеген. Мен өзім әкем сияқты қазақ тілі әдебиет пәніне жақын болдым. Себебі мен кішкентай кезімнен ақындардың, жазушылардың әңгімелерін, атам мен апамның ертегілерін тыңдап өскеннен кейін қазақ тілі әдебиет пәніне жақын болдым. Тіл үйрену жалпы процесі өте қиын да күрделі процесс. Мен ағылшын тілін сол 4-5 сыныпта Ақсуатта ауылда мектепте оқып жүрген кезде бастаған. Күлия деген ұстазымыз ол кезде жаңағы арнайы былай қосымша репетитор деген түсінігі жоқ, бірақ та өзі қызығып түстен кейін сабақтан бөлек тегін келіп бізге ағылшын тілін 2-3 баланы үйрететін. Сөйтіп сол кездегі ағылшынға жақындық пайда болды. Кейін Алматыға қоныс аударғаннан кейін де мысалы соған қарай тілді жақсартуға тырыстық. Оның бір жақсысы енді шыны керек мен 2007 мен 2009-да MBA білімін алған кезде біздің оқу процестерінің 50%-дан көбі ағылшын тілінде болды. Ол кездегі ағылшын деңгейі мен қазіргі ағылшын деңгейі екеуі екі түрлі бөлек. Тілді білу деген жаңа бір мәдениет, жаңа бір дүниеге, жаңа өмірге қадам басу ғой. Себебі жаңағы Шекспирдің оригиналында сезбесең, оның аударманың бәрібір де беретін нәрі әлсіздеу болады. Әрине, бірінші өз тілімізді білейік, бірақ та басқа тілдерді де меңгеріп, сол тілдерде өзімізді дамыта білсек, нұр үстіне нұр болады. ұбт жақсы ойдағыдай 60 балл жинадым. Әкемнің тарапынан өзінің ақылын, мотивациясын беріп, қолдап жүрді. Жақын арада ғана Силикон алқабына барып саяхат жасап келген кезде сол өңірде жүрген жастардың, біздің қазақ жастарының жоғары деңгейдегі терең білім алып, оның үстіне жаңағы ұлттық
тілде әдемі сөйлеп, біз болашақта бәрібірде Қазақстан қайтып келіп, Қазақстанның көркеюіне атсалсамыз, өз үлесімізді қосамыз деген сөздерді естіген кезде қатты қуандық. Сондықтан барша жастарға сәттілік, білім алуда, тілді дамытуда. Алғыс айтпақша, good luck. Менің арманым өскенде ата-анамның үмітін ақтау. Әлі нақты білмеймін кім болатын. Басында журналист болғым келген, сосын актриса болын дедім, әнші болын дедім, кейін юрист болғым келіп кетті. Білмеймін әлі нақты ешкім жоқ. Мен әкемнің кәсібін жалғастырғым келеді. Сол үшін сабақты жақсы оқып, көп кітап оқу керек. Әкеміз қазақша сөйлеңдер деп әрқашан айтады. Және өтірікті айтпаңдар деп айтады. Қалжыңдап өтірік айтып қойған жерлері болса, мен де оларға қалжыңдап оның дұрыс емес екендігін түсіндіруге тырысам. Енді өтірік айтпау, өтірік айтқанды жек көрем деп адамның барлығы айтады. Бірақ шын мәнінде қалжыңдап болса да адамдардың 99.9% өтірікті күнделікті өмірінде бірінші рет қолданады. Мысалы үшін өтірікке байланысты қарапайым бір мысал айтайын. Көптеген адамдар неге өтірік айтады? Қиындықтан қашу үшін. Өзінің бір әлсіздігін жасыру үшін. Енді көптеген сәттері бар. Неге? Себебі ойлайды, өтірік арқылы мен осы мәселені, осы қиындықты, осы проблеманы жылдам жеңем деген өздерінше бір қате, кереғар түсінік бар. Сол кереғар түсініктің ар жағында не жатыр? Өтірікпен проблема ешқашан шешілмейді. Біз өтірікпен проблеманы шештік деп ойлаймыз. Шын мәнінде біз проблеманы уақыт бойынша ары қарай ысырып қойдық. Ол проблема бәрібірде сәттердің сәтінде, сағаттардың сағатында немесе күндердің күнінде қайтадан көз алдымызға келеді. Бірақ та ол біріншіден қараған кезде күшейген. Себебі уақыт өтіп кетті, проблема шешілген жоқ, шындық мойындалған жоқ, өтірік қолданылды. Келесі кездескен кезде оның күші көп. Ол жерде адам тағы да сол сәтті өтірікпен шешкісі келуі мүмкін. Айтатын негізгі мәселелер сол білімге құштар болу, оқуды жақсы оқу, алған оқуды өмірде қолдану. Себебі ол білімді қолданбайтын болсақ пайдасы жоқ білім. Құр адамға ауыртпашылық беретін багаж болып жүре береді. Содан кейін бір-біріне бауырмал болу, аналарын, әкешесіне, ата әжесіне құрмет көрсету ол дегеніміз жағы туысқандық қарым-қатынасты қалыптастыратын дүние, сыншыл болу. Енді осы дүние, енді балалар әлі кішіректеу болғаннан кейін мүмкін біз әлі ерте деп ойлайтын шығармыз, сөйтіп жүріп уақытты уысымыздан шығарып алатын шығармыз. Үлкейген кезде бір дұрыстап сөйлесеміз ғой деп ойлаймыз. Ол шынымен де дұрыс. Бала кезден бастап ақырындап порциямен бере берген дұрыс. Қанша айтсаң да өзің өмірді қалай сүресің, өзің қалай жүрсің, бала шаға сені көреді де соны қайталайды ғой. Тіпті кішкентай ғана 2-3 жастағы бала қазіргі теледидарды қалай көріп отырсаң, немесе компьютерді қалай отырсаң, телефонды қалай отырсаң, сол нәрсені қайталап, сол нәрсені қарасаң сенің істегеніңді қайталап отырады. Сондықтан енді істеген ісіміз, жүрген жүрісіміздің бәрі сол қолдан келгенше тәрбиелікке өзіндік әсерін беріп жатыр. Мади Бейбарыс деген де ұлдарымыз бар. Мадидің өзі қазір былтыр шаңырақ көтеріп, жеке үй болып, отбасын құрып үлгерді, ата болып үлгерді қазіргі таңда. Мадидің кішкентай Зере деген қызы бар. Енді Бейбарыс баламызда қанша жылдан бері біздің қасымызда. Осы Нұрдәулет екеуі бірге Стамбулға барып, сол маркетинг бойынша білімді жалғастырады деп сенеміз. Екеуі енді нағыз туған бауыр ғой, неше жылдан бері бірге тұрып, бірге жатып, бір тамақ ішіп, бірге киіп жүр. Енді жалпы Құдайға шүкір 6-7 баланың тәрбиесін беруге, одан бөлек жаңағы 6-7 балаға кіндік әке болу бақыты бұйырыпты. Сол үшін де кейде көп балалы ата-анамыз деп қуанып қоямыз, мақтанып қоямыз. Онымен бөлек жаңағы інімнің қарындасының балаларында мен өзіміздің баладай көреміз. Сондықтан да Құдайға шүкір, Алла тағала артық көрмесін.
Супер троллей саябағына келіп тұрмыз. Осы балалардың қауіпті деп қызық өтінішін орындайын деп қаланың басына бар. Өзіміз-өзіміз лақтырып деп басыңыз ба? Кейін болды. Қай жақтансыздар? Оңтүстік Африкадан. Оңтүстік Африка? Я. Бірақ ол туған жерлеріңіз емес, е? Жоқ, туған жеріміз. Ол жақта қазір әулетіміздің 5-ші ұрпағы тұрып жатыр. Солай ма? Я, бірақ негізгі шығу тегіміз Үндістан. А, түсінікті. Біздің ауа райы сіздер үшін ыстық? Жоқ, Оңтүстік Африкада да күн ыстық. Йоханнесбургті білесіз бе? Кешіңіз. Йоханнесбургті. Жоқ, мен ол жақта болмадым. Жоспарда бар. Келіңіздер. Жақсы. Ол жақ керемет, онда шамамен 60 градусқа дейін ыстық болады. Демек, сіздер ешқашан қар көрмегенсіздер ғой? Ешқашан? Жоқ, біз көрдік. Оңтүстік Африкаға жақын мемлекетте. Лесото Оңтүстік Африкамен шектеседі. Жақсы, жақсы. А, сол жақта таушаңғылық резорт бар. А, видеоңыз не туралы? А, бала тәрбиесіндегі әкенің рөлі туралы. Әкенің рөлі? Қалай түсіндірсем болады? Өте керемет, тамаша. Бұл өте өзекті тақырып. Ой, керемет, бұл өте тамаша. Менің 4 балам бар. Жаныңыздағы 2 бала қайны? 2-і. Сіздер шығыл тұрақты. Қазақстанда 4 бала болу тұрақты жағдай. Сіздерде ше? Балаларыңыз бар ма? Жоқ, бірақ жоспарда бар. Бұйырса, сау болыңыздар. Сәттілік, абайлап жүріңіздер. Сау болыңыздар. Бара берейін онда мен? Каскіні кием. Финишта күтеміз. Қорқпайсыңдар мен үшін? А? Давай кеттік. Ақырында барамыз. Айтып тұрасыңдар. Ачкиім қалдық берейін. Жолда түсіп қалып жүрер. Давай тұрыңдар. Кеттім мен. Биіктік деген енді әрине. Белгілі бір қорқынышты тудыратын өлшем ғой. Бірақ жаңа бала шағам сұрағаннан кейін не болса нарта өке деп түсіп көреміз. Жалпы кәсіппен айналысу, бизнесмен айналысудың барлығы күнделікті тәуекел ғой. Жалпы өз басым денсаулыққа, өмірге қауіп төндіретін тәуекелі қатты нәрселерге көп бармауға тырысам. Қазір көреміз қалай болатындығын. Аман есен таудың екінші жағында бас қосайық. Сол жерде барғаннан кейін эмоциямызбен бөлісейік. Сол кездегі айтатын эмоция әлдеқайда қызығырақ болатын шығар. Бірақ енді қазір кішігірім енді біраз жүрексіну бар. Адам болғаннан кейін қорқамыз ғой өзіміздің өмірімізге. Бірақ енді қауіпсіздік шараларының бәрі сақталған дейді. Көреміз қалай болатынын. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Таудың ар жағында жолығамыз. Не болса да көре келдім ба жүріп деп соң а бір екі қадам жасап ана үйге уже ілінген кезде қорқыныш кетеді екен. Сол кезде қарай теріс кезде алдыға қарап тұрғым келеді ғой, бірақ жер бәрібір
Енді өздеріңіз көріп отырғандай, Нұрдәулет ерекше бала, ерекше бала болып дүниеге келді. Өмірге асыққандығы сонша, 9 ай 9 күнді күтпей, 6,5 айда дүниенің есігін ашып, менің өмір сүргім келеді деп алғаш қадам жасаған азамат. Сол енді ерекшелігімен біз 18 жылдан бері әртүрлі сәттерде бірге өсіп өніп келе жатамыз. Нұрдәулет пен қыдырмаған шеделіміз жоқ деп айтсам да қателеспеймін. Бізді қуантатын, бізді осылай бір өзімізді бақыт сезіндіретін нәрсе Нұрдәулеттің ақыл ойы, жалпы өмірге деген құштарлығы, азаматтығы барлық деңгейде сақталған, өзінің жеке пікірі бар. 18 жыл бойы тек қана атасы мен апасының еркесі, мамасы мен папасының қасында жүргеннен кейін жеке өмірге шығып көрген жоқ. Сол шетелге қазір барып, Стамбулда оқысын деген ойдың өзі де, өзімен өзі болсын, өмірде тек қана жаңағыдай әке-шешенің, ата-апаның қанатының қорғауында жүрмей, шынайы өмірдегі әртүрлі жайттармен де бетпе-бет кездесіп, қалыптассын, үлкен өмірге дайын болсын деген оймен алыс сапарға шығып жатыр. Сондықтан да осы нәрселердің бәрін, осы сынақтың бәрін өтіп, сол сынақтың бәрін өзіне сабақ қылып алады деп сенеміз. Нұрдәулет 18-ге толып жатыр. Мектепті де аяқтады, жас түлек аталып жатыр. Нұрдәулет өз дүниеге келген кезде мен өзім де осы Нұрдәулеттің ар жақ бер жағында болған. 21 жасымда Нұрдәулет тұңғышымыз дүниеге келіп, өзіміздің алғаш әке деген сезімді толыққанды сол кезде түсінбесек те, әке екенімізді бір сезінуге алғаш жасалған қадамдар болды деп айтсам өтірік емес. Балалықтан үлкен өмірге ауысып бара жатқанды түсінген жоқ шығарсың әлі, Нұрдәулет. Енді бұл білім деген қазіргі заманда адамның ортаға сай, заманға сай білім алғаны дұрыс. Сондықтан да біз Нұрдәулеттің маркетинг саласына барғаны дұрыс деп ақылдасып шештік. Өз басында заңгер болам ба деп ойлап жүрді. Одан кейін заңгерлікті бір қарап көрдік. Жалпы енді өмірде адам сатуды жақсы меңгергені дұрыс деп кәсіби тұрғыдан, кәсіпкерлік жағынан мен өзімнің ақылымды қостым. Нұрдәулеттің өзіне де бұл бағыт ұнап жатыр. Бізге менталитеті, жалпы ой ісі бизнес жүргізуде жақын түрік халқының Стамбул қаласындағы білімін алғаны дұрыс бола ма деп біз шештік. Енді шет тілінде қосымша меңгереді, ағылшын тілінде білім алуға талпынып отырсың ғой, Нұрдәулет, дұрыс па? Жаһандық деңгейдегі жасайтын бизнесіне өзіндік үлесін, көмегін тегізеді деп сенеміз. Өзін ғана байытуға емес, қоғамды байытуға, елді, мемлекетіміздің өркендеп өсуіне мейлінше үлесін қосады деп біз жаңағы атасы мен апасы да, әке шешесі де, жан жағындағы туысқандарды үлкен сенім артып отыр. Сегір.
Айтқан оңа бірақ істеу қиын, иә? А? Біз оған жат деген жатпай қойдық. Бұны жату керек. Кете болып өскеннен кейін жалпы сен үлкенсің деген сөзді бала күнінен көп естейтінбіз. Тіпті кейбір кезде де сол сен үлкенсің деген сөзді бір жек көретін кездерде болған. Неге мен ғана үлкен бола берем? Олар неге кішкентай бола береді деген сияқты. Енді ол бір балалық наз ғой. Бәрібір де сол жаңағы үлкенсің дегеннің сол кездердегі бір маған бір негативті әсер еткен сәттері болғанмен де бәрібір үлкенге бір ол кезде жақсы киім алса да бірінші үлкен алып киеді жаңағы бір жақсы дүние болса үлкенге кейін өскен кезде түсіндік ол әрбір нәрсенің жақсы жағы да жаман жағы да енді жақсы жаман демесек те дегенмен де екі жақ түрі бұл таяқтың екі басы бар ғой бір жағы былай тиеді бір жағы былай тиеді сондықтан да енді ол үйдің үлкені болғанның да өзіме позитивті жақтарында кейін көрдім бала армандарының бірі мысалы үшін сол жаңағы өңірден шыққан басқа адамдарға үлгі болатын азамат болсам деген армандардың бірі болған енді оның бір ұшы бір шеті қазіргі күндері жүзеге асып жатқан шығар. Енді менің таңдаған жолым сол кәсіп болды, кәсіптің ішінде қаржы нарығы болды. Сол бағытта істейтін әлде жұмыстар көп. Жалпы мен ойлаймын, осы ауылдың балаларының қиял арманы қала азаматтарынан қарағанда ұшқыр бола ма деп. Жаздың соңғы кездерінде ауылда әрбір үйде шөп жинау науқаны болады. Әрбір үй өзінің қорасында, үйінің жанында жағы қыста малдарын ұстау үшін шөп жинайды. Сонда әрбір күні кешке жақын көрші үйлердің үйіне шөп келіп түседі. Сол үйдің шөбінің үстінде біз ойнаймыз. Енді ол үлкендердің бір жағынан қарағанда саясат екен, себебі жаңадан түскен қопырап тұрған шөпті бала үстіне шығып таптап жүгірсе, ол тапталып жаңадан жақсы орнығып орнына түседі. Сыйымдылығы артығырақ болады. Ал бізге жаңадан түскен шөптің ішіндегі шаңы, басқасы ол кезде аллергия дегенде түсінік жоқ. Сол шөптің ішінде ойнап, әбден шаршаған кезде барлық бала сол жатады шөптің ішінде. Шөптің ішінде жатамыз да, анау аспандағы жұлдыздарға қарап, ана жұлдыз менікі, мына жұлдыз менікі деп қиялдарымызды айтамыз. Одан кейін сол жұлдыздарға өзімізше бір сапар шегеміз. Соны қиялы өзіміз ойдан шығарып ертегі ретінде айтуымыз мүмкін. Содан кейін жұлдыздар көп ағады. Сол жұлдыздардың аққанын қараймыз. Олардың барлығы енді сол кезде түкке тұрғызыз нәрсе болғанмен қазір есейген кезде ойлаймыз. Сол кезде қиялдар, сол кездегі алған әсерлердің өзі біздің космоспен байланысымызды қалыптастырды екен деп қазір өзім ойлап көрем. Енді оған бір нақты ғылыми тұрғыда берілген бір баға ештеңе жоқ. Бірақ дегенмен де сол кездегі байқамай істеген істердің өзі біздің қиялымыздың, фантазиямыздың, амбициямыздың жоғары болуына өзіндік әсерін тигізген шығар деп ойлаймын. Деген бір баға ештеңе жоқ. Бірақ дегенмен де сол кездегі байқамай істеген істердің өзі біздің қиялымыздың, фантазиямыздың, амбициямыздың жоғары болуына өзіндік әсерін тигізген шығар деп ойлаймын. Менің әкем өте мейірімді, ақ көңіл, әрқашан адамдарға жанашып тұратын адам. Мен өзімді әкемнің мінезі сияқты салмақты мінез деп есептеймін.
Және де сол қасиеттеріміз оқсаған ұнайды. Әкеміз бізге адамдармен жақсы қарым-қатынаста бол, адамдармен дос бол, адамдармен жақсы тіл табыс деп айтады. Әкеміз тек қана бізге ғана әке болған жоқ. Ол өзінің 21-22 жасында әкесінен де шешесінен де айырылған. Артында 3 қарындасы, 3 бауыры өзіне және де енді жетім болып өзінің қолында қарап қалғаннан кейін әкеміз бізге әке бола жүріп және де өзінің іні қарындастарын да бізбен қатар жетілдірді. Өзінің өмірін сырып қойып басқалар үшін өмір сүрудің енді ол кезде біз түсінбедік, қазір қараған кезде түсінеміз. Сол стильде өзінің әрбір қадамымен жасаған істерімен сөйлеген сөзімен көрсете білді. Әкемнің бірнеше сөздері маған жалпы өмірлік ұстаным болды. Бірден бір жағдайда көп айтылатын, ол кезде бір әкем мен шешем біз көлікпен бір жаққа қыдырып бара жатқан кезде алдыда отырып өздері сөйлесіп отырады. Бізге деп айтып отырған ештеңе жоқ, өздерінің арасындағы бір әңгімелер болды. Сол кезде бір жасаған жақсылықтарын, біреуге көмектескендігін айтып отырған кезде кейде мысалы үшін енді өзара болғаннан кейін немене елдің бәріне көмектесе бересің деген сияқты тағы да мысалы үшін шешем тарапынан сұрақтар да болуы мүмкін. Сол кезде әкем айта беретін, ол біреуге жасаған жақсылық Алладан қайтады, адамнан қайтпаса да қолдан келсе неге көмектеспе деген. Енді сол нәрселер мысалы үшін біздің құлағымызға құйылып өсе бердік те, ол нәрсе бізге бір аксиома сияқты қабылданды. Сондықтан да мысалы үшін бұл өзіміз ер жетіп өз қолымыз өз аузымыз жете берген кезде бізде реті келсе басқа адамдарға көмектесуге талпынып тұрды. Себебі ол әкенің бойынан көрген қасиет, ол солай болу керек деген мысалы үшін біз үшін бір ұстаным болды да. Содан кейін тағы да бір енді әкемнің айтатын сөздерінің бірі, қандай жұмысты істемесең де есіктің алдын сыпырып жинасаң да, немесе мысалы үшін малдың боғын тазыласаң да, немесе сабақ оқысаң да, не істесең де жан шығарып істеу керек дейді де. Ілініп салынып тиіп қашып істеудің қажеті жоқ. Істедің ба, жан шығарып істе, өлтіріп тұрып істе, нәтиже көрсет, әйтпесе істемей ақ қой. Оны да бір мысалы үшін бір бұл саған берілетін нақты тәрбие білім деп те айтқан жоқ, бірақ сондай нәрселер мысалы үшін есте қалды да, бостан босқа ілініп салынып жүруге болмайды деген ұстанымдар өмірдегі көптеген жұмыстарды нәтижелі түбегейлі аяқтауға өзіндік көмегін тигізді. Енді мен ойлаймын, әрбір бала үшін өмірдегі ең бір қатал адам ол әкесі болып көрінеді. Себебі ол бізде берілетін қазақи тәрбие. Кімнен қазір сұрасақ та өмірдегі ең қатал адам кім десек, әке көрген кез келген азамат өмірдегі ең қатал адам әкем деп айтады. Енді 99% солай болатынына мен сенімдімін. Неге? Себебі әке деген жалпы жанұядағы тәрбие берудегі өзіндік факторы бар, өзіндік жаңа орны бар тұлға. Сондықтан да мен әкемді мысалы үшін ешқашан да өмірде мен жұмсақ адам деп қабылдаған жоқпын. Ең бастысы жаңағыдай әкемнен сөз естіп қалмасам екен, әкемнің жаңағыдай сөзіне қалып немесе әкемді ұятқа қалдырмасам деген ойлар болды. Енді бала болғаннан кейін, жасөспірім болғаннан кейін шыны керек жасақ болған бұзықтықтарымыз да көп болды. Сол кезде енді бір қызығы, енді көптеген азаматтармен араласқан кезде кейбір азаматтар бала күнінде әкесінен жеген таяғын айтады. Ал енді мен өз басым әкемнен өмірімде таяқ жеп көрмеппін. Әкем қолын тигізген жоқ. Ол кісінің өзінің тәрбиесіндегі принципі солай болды ма? Мені көбіне сен жаңа үйдің үлкенісің, атаң баласысың, апаң баласың деген сияқты сөздермен жігерлендіріп қоятын. Кейбір сәттерде ол маған тіпті олардың алыстаған сияқты, неге мен осы атам баласымын, неге сендермен бірге емеспін деген сияқты кейде бір өкпеде пайда болатын. Бірақ дегенмен де жаңағыдай сенің орның бөлек деген оймен айтылған деп ойлаймын. Сондықтан да мен әкемді жұмсақ мінез деп қабылдауым дұрыс емес шығар. Мен үшін әкем сол егерде бірдеңкені бүлдірсең бірінші жаңағы ұялатын, бірінші жауап беретін адам болып қала береді әлі күнге дейін. Әкеме айтар алғысым көп, себебі ол мені ең біріншіден өмірге әкелді, өмірге әкелуге ықпалын тигізді. Және де осындай менің қиындықтарыма мойымай бірге қасымда қолдау көрсетіп жүргені үшін алғысымды айтамын. Әкем екеуміздің мінезіміз ұқсайтын секілді, себебі екеуміз де
ойымызды орнымен айтып, және де біздің мінезіміз салмақты. Ол баламыз ғой. Жақсы көрем деген сөзді әкеге айту кішкене қиындау. Себебі әкенің мысы деген басып тұрады. Бұлайға қарап отқан кезде сол себептен кішкене қиындау. Мындай бір қызық дүние бар. Шыны керек мен жаңағы бір әкемекеміздің арамызда жаңа атасының баласы дегеннен кейін ба бір қатты елжіреп тұрған жаңағы құшақтасу, қатты араласып бір сырласу, қалжыңдасу деген сияқты нәрселер болған жоқ. Шыны керек біз әкемізде белгілі бір дистанциядағы қарым-қатынас болды. Әлі күнге дейін соны мысалы үшін біз өзгерте алған жоқпыз, қалыптасып қалған дүние 40 жылдан бері. Маған кейде бір сырттан қарағанда басқа бір өлердің әкелері мысалы үшін құшақтап бетінен сүйіп жатқанын сыртынан қарағанда ұнайтын да. Енді мен өзімнің мысалы үшін қазіргі екі ұлымда екі түрлі қарым-қатынас. Үлкен ұлыммен сол менің әкеммен болған сияқты қарым-қатынасқа ұқсас қарым-қатынас бар да, ал кішкентай екінші ұлыммен мысалы үшін оны еркелетіп сүйе салу, құшақтау тағы да бірден кезегі сияқты екі түрлі тәрбие бар да, екі түрлі қарым-қатынас бар. Енді оның қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екендігін ешкім біле алмайды деп ойлаймын. Әр адамға ол әртүрлі. Енді сондықтан да енді қазіргі таңда көңілден шыққан шығармыз. Енді бір әкемді жалпы өмірде осы 40 жылдық істеген істерімде бір қатты қазіргі таңда қатты қынжылттым ғой деп айтпаймын. Әкенің бақыты әрине сол өсірген ұл-қыздарының дұрыс жолға түсіп, дұрыс бағытта дамуы, тек қана бір отбасының баласы болып қалмай, бір отбасының ғана отағасы болып қалмай, ел ағасы болса, ел ағасы болып, және де елдің, халқының, қауымның, қоғамның қамын жейтін адам болып шықса, енді мен өзімнің субъективті пікірімде, өзімнің бала-шағамның тек қана менің бала-шағам емес, халықтың баласы болғанын тілеймін, қалаймын, Алладан сұраймын. Әке бақыты сол жаңа дей, бала-шағасының қоғамға, халыққа қызмет етіп жүріп, сол жасаған қызметінің жемісті болуын көру шығар деп ойлаймын. Әке, есейіп, балалығым кеткелі қай заман? Десе де, мен сіз үшін әлі де сәбимін. Сол балапаныңыз бүгін әке бақытын баяндап, ұрпақ сабақтастығы туралы біраз сөз қозғады. Рас, руханият пен кәсіпкерлікті ұштастыруда талай тер төгілді. Талай мәрте салым суға кетіп, сағым сынған кездер жоқ емес. Маған өзіңіз сенгендей, өзгелер сенбеген сәттер де бар. Алайда мен құламадым, сүрінсем де қайта тұрып, тек қана алға қадам бастым. Керісінше, бағынбайтындай көрінетін белестерді бағындыруға тырыстым. Әке, қарапайым болсаңыз да, қараңғы адам болған жоқсыз. Міне, соның нәтижесінде білім қуған, көзі ашық, дулат қалыптасты. Жомарт жүрек, ұлтжанды азамат атансам, ол өзіңіз берген тағылыммен тікелей байланысты. Себебі, бекзаттық пен атымтайлықты тәстеке әулетінің сері бабаларынан үйрендім.